Ой, рахмет. Лет. Осындағы шаруа қожалығының 4,5 гектар алма бағында американка және золотой превосход сортты жеміс өнім беріп келеді. 1,5 гектар егістік егілген. Нәтиже көңіл қуантарлықтай. Шаруашылықта 10 адамға дейін қызмет етеді. Жалпы егін егумен, бау-бақшамен, алма бақпен айналысамыз. 2000 гектарға шейін бидай, арпа егіледі. 4 гектардай алма бағымыз бар. Золотой превосход және американка деген түрі бар, екі түрлі. Биылға 30 тоннаға дейін алма өнімін алдық. Оны осы аудан іргесінде және Тараз қаласына жіберіп отырық. Жаз айларында тыңба еңбек ететін шаруалар күз бен қыста еңбегінің пайдасын көреді. Алманы сатады, бір бөлігін жұмысшыларға береді. Былтырғы жылы 30 тонна өнім жиналған. 5 адам тұрақты түрде еңбек етеді. Егіншілікте не де мал өсірумен айналысады Абай ауылы. Ауылымыз 2020 жылы облыста үздіктер қатарында үлгілі ауыл атанған. Ауылымызда 50-ден аса шаруа қожалығы тіркелген. Соның ірілері жаңа Нартай шаруа қожалығы бар. Бізде егіншілікпен және мал шаруашылығымен айналысады. Кенел шаруа қожалығы бар. 5000-нан астам қой өсіріп жатыр. Оның қазір 300-ден астам мал бордақылау алаңында тұр. Еңбек адамдары берекелі ісімен өзгелерге үлгі. Себебі бау-бақша төзім мен жанкештілікті талап ететін жұмыс. Шаруалардың технология арқылы жемісті ұзақ уақыт сақтай алады. Ол үшін арнайы қойма да жасақталған.